Атырауда 2 күнге созылған Атырау Юз Хакатон инновациялық жобалар байқауы аяқталды. Додаға облыс бойынша 113 үміткер қатысты. Олар 4 сала бойынша өз жобаларын қорғап шын мықтын анықтады. Өнертапқыштардың идеясын 24 сағат ішінде стартап жобаға айналдыратын Хакатон жобасына қатысушыларды марапаттау рәсіміне облыс әкімі Серік Шапкенов пен орынбасары Жасұлан Бейсенбиев қатысты. Аталған жобаға қатысқан 23 жастағы Әлібек Қайырлиевтің бағы жанды. Ол өзінің Cloud білім жобасын қорғап, IT және цифрлық технология бағыты бойынша бірінші орынды еленді. Оның мақсаты мектептердегі информатика пәні кабинеттеріндегі компьютерлерді жаңарту. Оларға арнайы ғаламторда енгізілетін сервис тұғындыру. Ол Cloud технологиясы арқылы жасалған дүние. Он, мысалы, барлық программалар интернетте тұрады, оқушы тек веб-порталға кіретте, өз логинмен паролін жазады. Сосын оған, мысалы, 100-ден астам заманауи, мысалы, Photoshop, AutoCAD, 3D Max деген сияқты, Android Studio, ауыр күш қуатты талап ететін программаларды ашуға болады. Сол бірінші орын алып жатырмын, ұйымдастырушылары көп рахмет деп айтам. Және де осындай іс-шаралар көп болса, мына бұйырса туындайтын инновациялық проекттерде көп болады деген ойдамын. Және де сол арқылы біздің еліміз алға дамуына бір септігін тигізеді деген үміттемін. 14-29 жас аралығындағы қатысушылар ғылым және инновация, өнер және шығармашылық, IT және цифрлық технология, экология және қоршаған орта бағытындағы стартап жобаларын қорғады. Соның бірі қазіргі қиын мәселеге айналған экология тақырыбындағы жоба. Ол темекі тұқылдарын қайта өңдеу тақырыбында болды. Олардың айтуынша, темекі тұқылдарын қайта өңдеу арқылы біз елге қажетті дүниелер жасаймыз, дейді топ басшысы. Біздің мақсатымыз жалпы қоршаған ортаны ластайтын темекі қалдықтарын, тұқылдарын оларды қайта өңдеп шығару. Яғни оларды түтіп, оларды тазалап, одан пайдалы нәрселер жасау. Яғни халыққа пайдалы. Мысалға айта кетсек, көрпішіктер, отырғышқа арналған төсеніштер, әртүрлі. Негізі 4 жоба болды ойымызда, бірақ іске асырайықшы деп осы нақты осы жобаны таңдадық. Енді біз осы жоба бойынша бірінші орынды иелендік, және де бұл шетке қалып қалмай, ал болашақта іске асады. Іске асырамыз. Облыс әкімі Атырау Юз Хакатон инновациялық жобалар байқауы үздіктерді анықтап қана қоймай, стартаперлердің жаңа идеясын өңірде жүзеге асыруға мүмкіндік беретінін айтты. Еркін микрофон форматында өткен басқосуда жастар өздерін толғандырған сұрақтардың жолдап ашық диалог өткізді. Отанға деген сезімі бар, ортаға деген жанашырлығы бар, көзі ашық көкірегі қойып, жастарымыз бас қосып, қоғамдағы үлкен мәселелерді шешуге өздерінің идеяларын ортаға салып жатты. Жолдарын іздеп жатты. Бұл өте қуантатын нәрсе. Жаңа төрт бағытты қарап жатыр. Да, төрт бағыт. Төртеуі де маңызды. Сондықтан жаңа айтып отырған әрбір идеяның әрине үлкен бір зор жақтары болады. Оларды біз қабылдап алуымыз керек. Өзіміз бір жетпей жатқанымыз болса, соларды тартып соған келтіріп алуымыз керек. Сол мысалы қазір 4 бағыт бойынша менше 4 жетістікке жеткен жобалар бар. Мен ойлаймын, осы жобаларды тек қағаз жүзінде айтып біз міне осылай демей, іске асырып көру керек. Біз әкімдік осыны іске асыруға қолдау көрсетеміз. Көрейік. Инновациялық жобалар байқауында өміршеңдігі бар ең үздік 12 стартап жоба анықталды. Жеңімпаздарға бірінші орын үшін 350 мың теңге, екінші орын үшін 250 мың теңге, үшінші орын үшін 100 мың теңге ақшалай сертификаттар табысталды. Айзадағы бетлі қабылғымаров, жаңалық қызметі.